Ұлыбританияның AstraZeneca компаниясы коронавирусқа қарсы вакцина сынағын уақытша тоқтатты. Ал ресейлік екпе болса, азаматтық айналымға шығарыла бастады. Коронавирустың өршуіне байланысты кейелдерде мектептер қайта жабылып, коменданттық сағат енгізіліп жатыр. Жансая Қапасқызының материалы. AstraZeneca компаниясы Оксфорд университетімен бірлесіп жасаған екпе әлемнің бірнеше елінен ондаған мың адамға сыналып жатыр. Оның жағымсыз әсері байқалған жалғыз адам Ұлыбритания тұрғыны. Екпе жасалған соң ерікті түсініксіз ауруға шалдыққан. Әрине, сынақ ойдағыдай өтсе екен деп үміттендік. Алайда вакцинаның қауіпсіздігі аса маңызды. Оқиға тергеліп, мән-жай анықталғанша зерттеуде үзіліс жарияланды. Осыдан кейін аталған препарат сынағын Америкада белгісіз мертінге шегерді. Елдегі науқастар саны болса 6 миллион 300 мыңнан асты. Осыған байланысты халық көп баратын Нью-Йоркте коронавирусқа жылдам тестілеу орталығы ашылды. Біз қызмет түрлерін кеңейттік. Барлық келген кеткен жолаушылар үшін коронавирусты анықтайтын тесттің түр-түрі бар. Алдағы уақытта сынама алу уақытын 15 минутқа дейін қысқартамыз. Үндістанда өткен тәулікте 90 мыңға жуық адамнан COVID анықталды. Инфекцияның жылдам таралуы Австралия, Оңтүстік Корея, Испания, Францияда байқалып отыр. Израильде 10 шақты қалада мектептер жабылып, түнде коменданттық сағат енгізілсе, Ұлыбританияда келесі аптадан бастап 6 адамнан артық жиналуға тыйым салынады. Жансая Қапасқызы, Қазақстан ұлттық арнасы.